Ассалому алейкум, ардақты әлеумет, эфирде қорытынды жаңалықтар, алдымен аңдатпаға зер салыңыз. Аймақ басшысы Алтай Көлгінов Зеленов ауданында болды. Мұнда Астана күні қарсаңында Дарьян ауылында 300 орындық мектептің құрылысы аяқталды. Халықтың әлеуметтік жағдайын жақсарту басты назарда, облыстық мәслихат сессиясында қазына қаржысы нақтыланды. Түзету мекемелері жанындағы колледждер сотталғандарға мамандық игеруге мол мүмкіндік береді. Оралда осы санаттағы бір топ азамат қолдарына диплом алды. Ақжайық ауданында Сағат Әбдуғалиевті еске алу шаралары өтті. Тайпақ топырағынан түлеген ақынның туған жерде мүсіні орнатылды. Мемлекет басшысы Геннадий Головкинмен кездесті. Елбасы даңқты боксшыны Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев орденімен марапаттады. Ал әлем чемпионы өз кезегінде президентке WBC, WBA, IBO және IBF тұжырымдары бойынша бокстан алған чемпиондық белдіктерін сыйға тартты. Кездесуде Нұрсұлтан Назарбаев отандастарының кәсіби спорттағы жарқын жетістіктерін мақтан тұтатын айтты. 15-ші қыркүйекте өтетін жекпе-жегіне сәттілік тіледі. Все твои бои казахстанцы смотрят. Сенің жекпе-жектеріңді жерлестерің жіті бақылап отырады. Қазақстанды лайықты түрде танытып жүрсің. Өз отаныңды ешқашан ұмытпайсың. Біз сені мақтан тұтамыз. Қыркүйекте өте маңызды жекпе-жегің өтеді. Барша қазақстандықтың атынан саған жеңіс тілеймін. Для меня это большая честь, так как президент қолынан орден алу мен үшін үлкен мәртебе. Үнемі спортқа қолдау білдіретін үшін Нұрсұлтан Назарбаевқа алғыс айтқым келеді. 15-ші қыркүйекте Қазақстанда бокс кешін ұйымдастырмақпыз. Халқымыз сондай қызықты шараны тамашалауға әбден лайық. Жеңіс үшін бар күш жігерімді жұмсаймын. Парламенттің қос палатасы бүгін каникулға шықты. Депутаттар енді өңірлерді аралап қабылданған заңдарды түсіндіреді, халықпен кездеседі. 6-шы шақырылымның 3-ші сессиясы табысты болды. Заңдардың сапасына көңіл бөленді. Маңызды заң жобаларының қатарында еліміздің басты қаржы құжаты республикалық бюджет туралы заң қабылданды. Өткен күнге өкпе жоқ, келер күннен үміт көп. Бұл сессияда елбасының жолдауымен 5 әлеуметтік бастамасын жүзеге асыруға қажетті заңдарға басымдық берілді. Сессия аясында парламент палаталарының депутаттары 4 бірлескен отырыс өткізді. 129 заң жобасы талқыланып, 84-і қабылданды. Олардың 65-іне елбасы қол қойды. Қазақстанның қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына төрағалық етуі, Экспо 2017 көрмесі, Астана процесі маңызды шаралар бұл сессияның жұмысын айқындап берді, дейді мәжіліс төрағасы. Осы барлық шаралар елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың халықаралық биік беделінің ішкі және сыртқы саясаттағы ерен еңбегінің нақты көрсеткіші. Сонымен бірге 3-ші сессия кезінде елімізде тағы бір тарихи оқиға болды. Президентіміз осы парламентте өзінің 5 әлеуметтік бастамасын жариялады. Бұл халқымыздың жағдайын күшейтуге арналған тендесі жоқ ерекше қадамдар. Депутаттарымыз осы бастамаларды заң жағынан қолдауға әрине белсене араласты. Елбасымыздың басқа да тапсырмаларын жоғары деңгейде сапалы заңдармен қамтамасыз ету парламенттің осы сессиядағы ең негізгі, ең жауапты міндеті болды. Құжаттар бюджет, әлеумет, спорт, мәдениет және тағы да басқа салаларды қамтыды. Кедендік кодекс, венчурлық инвестициялар бағыттарына ерекше назар аударылды. Ұлт жоспары 100 нақты қадам бағдарламасы да назардан тыс қалған жоқ. Кәсіпкерлік қызметті жетілдіру бойынша заңның да тиімділігі мол. Өйткені президент кәсіпкерлікке қолдау көрсету қажеттігін айтқан еді. Елбасының биылғы жолдауында көрсетілген ауылдық елді мекендерді таза ауыз сумен қамтамасыз етуге байланысты тапсырылған тапсырмасы 100 миллиард теңге бөлуі бюджетте қарастырылып, елді мекендердің жаңағы су жабдықтау жобалары толық қаржыландырылып жатыр. Қоғамдық маңызы бар заңдар бар деп айтуға болады. Осының ішінде жаңағы адвокаттық қызмет туралы заң, оның ішінде сайлау туралы заң, осы екі заңды ерекше атап өткім келеді. Ұлттық қауіпсіздік мәселесіне де басымдық берілді. Конституциялық реформа аясында қауіпсіздік кеңесі туралы заң да қаралды. Жұмыс барысында көп жаңадан қабылдаған заңдар болды. Мысалы, салық кодексінің жаңа редакциясы, стандартизация туралы заң. Солардың қатарында мен ерекше айтқым келгені жер қойнауы туралы кодексті.
Енді парламенттің портфелінде 45 заң жобасы бар. Олар экономикалық және индустриялық аймақтар туралы мемлекеттік статистика және өзге де құжаттар. Президенттің қазақстандықтардың өмір сүру сапасын жақсартуға байланысты тапсырмасын орындау бойынша депутаттар алдағы уақытта да жүйелі жұмыс істейді. Астананың 20 жылдық мерейтойы қарсаңында Зеленов ауданы Дарьян ауылындағы 300 орындық мектептің құрылысы аяқталды. Мектеп жанында жоғары сынып оқушыларына арналған 100 орындық интернат бар. Еңселі оқу ошағы білім күнінде есігін айқара ашады. Бүгін облыс әкімі Алтай Көлгінов ауданға жұмыс сапары барысында нысан құрылысымен танысты. Дарьян ауылындағы мектеп құрылысы осыдан тура бір жыл бұрын басталған еді. Білім ұясының құрылысына қазынадан 1 миллиард 100 миллион теңге жұмсалған, 300 орынға шақталған оқу ұшағы жанынан 5 ауылдық округтен қатынайтын шәкірттерге арнап 100 орындық интернатта салынды. Құрылыс жұмыстарына 30 жергілікті тұрғын тартылған. 100 мест было начато в июне прошлого года. 12 айда салып бітіруді жоспарлап уақытында аяқтадық. Мектепте еңбек сабағы өтетін ұлдар мен қыздар сыныбы. Спорт акциялы бар. Биология, химия сынды әр пәнге қажетті жабдықтар қарастырылған. Барлығы талапқа сай. Зеленов ауданына жұмыс сапары барысында облыс әкімі Алтай Көлгінов білім күні пайдалануға берілетін оқу ордасын аралады. Айта кету керек, бұл Дарьян ауылындағы екінші мектеп. Мұнда оқушылар мемлекеттік тілде білім алады. 300 орындық мектеп. Судай жаңа. Алдында 100 орындық интернат бар. Интернат не үшін керек? Себебі бізде шалғайда тұрған елді мекендер бар. Сол жердегі балалар келіп, осы жерде жатып оқитын болады. Мына жерде мектепте интернет бар. IT класс аштық бірінші рет. Өткенде есіңізде ғой, Нұр Отанда елбасы айтты, IT кластар ашу керек деді. Биыл біз 15 IT класты ашуды жоспарладық. Соның біріншісі мен бүгін қазір ашып отырмыз. Ауылда жаңа мектеп-интернатының ашылатыны тұрғындарды ерекше қуантты. Себебі оқушылар ұзақ жылдар бойы ескі ғимаратта білім алған. Өте қуаныштымыз. Сіздерге құтты болсын. Елімізге бәріне. Астананың 20 жылдық құтты болсын. Елорда еліміздің жүрегі. Бәріңізге бірге болсын. Поздравляем. 20-летием столицы нашей. Көптен-көптен қуаныш. Еңселі оқу ұшағы заманға сай жабдықталған. Кітапхана, екі шеберхана сыныбы, асхана, спорт залы, IT кабинетте бар мында. Бұл алдағы оқу жылынан бастап өңірде қолданысқа берілетін 15 IT сыныптың бірі. Мұнда оқушыларға бағдарламалау, робототехника, 3D модельде курстары ұйымдастырылады. Озық технологиялардан қыр-сырын меңгертетін педагогтар арнайы оқыту курсынан өткен. Қанша бала оқиды мына жерде? 10 оқушыдан апта 6 күн бойы жұмыс істеп тұрады. Сосын қызығушылар балдар өздері түске дейін түс қайта келіп жұмыстануға мүмкіндік. Негізі 300 орындық. Нұр Отан партиясының бастамасымен жаңа IT класс ашылды. IT класта жаңағы балалармен жұмыстанатын мұғалімдер дайындықтан өтті. Әдемі, енді балаларға бүкіл жағдай жасалған деп ойлаймыз. Тек қана енді біздің алға қойған мақсатымыз тек балаларға жақсы білім беру, шығармашыл, еңбекқор, ізденімпаз балаларды тәрбиелеу. Мектеп ауласында футбол, волейболмен шұғылдануға ыңғайлы алаң жасақталған. Жобада білім ошағының аумағын абаттандыру көзделген. Жаңа нысанның құрылысымен танысқан облыс әкімі кейін ауданның әлеуметтік экономикалық дамуы мәселесіне зер салды. Қазір ауданда жалпы ұзындығы 32 шақырымды құрайтын үлкен шаған, Переметный, Вечный тас жолының құрылысы жүргізілуде. Бұл мақсатқа бюджеттен 6,5 миллиард теңге бөлінген. Ауылды көркейтуге жергілікті тұрғындар сүбелі үлес қосуда. Мәселен, кәсіпкерлер Переметный ауылындағы өлкетану музейін жаңғыртуға қаржы құйған. Воркауда это тоже 4 миллиона в прошлом году. Өткен жылы стрит воркаут спорт алаңының құрылысына 4 миллион теңге жұмсалды. Есепті кездесуде тұрғындар мешет жанынан саябақ салу туралы ұсыныс білдірген еді. Бұл мәселені шешуге де кәсіпкерлер қол ұшын берді. Сөйтіп жергілікті бюджетті үнемдедік. Жұмыс сапары соңында аймақ басшысы Алтай Көлгінов аудан әкіміне Шолохов музейін қайта жаңғыртуды, мектеп аумағын көгалдандыруды тапсырды. Гүлден Аюпова, Нұрлан Издиров, Эльдар Аюпов, Ақжайық арнасы. Тақырыпты жалғастырамыз. Облыс әкімі Алтай Көлгінов сондай-ақ Ақжайық ауданында да жұмыс сапарымен болып, Шабдаршап ауылында құрылысы аяқталған мектепті аралап көрді. Өңір басшысы осы жерде ауыл тұрғындарымен жүздесіп, ауданда қолға алынған жұмыс жоспарларымен танысты.
Жергілікті тұрғындардың өтініші бойынша өткен жылдың маусым айында құрылысы басталған 198 орындық жаңа мектеп 1 қыркүйекте шәкірттерге есігін айқара ашпақ. Мерзімінен бұрын құрылысы аяқталған мектеп КПО BB компаниясы қаржысына салынды. Сапалы салынған оқу ордасы қазіргі талапқа сай заманауи құрал-жабдықтармен толық қамтылған. Жаңа оқу жылында 165 оқушы жаңа мектептің табалдырған аттаса, оларға 54 мұғалім сапалы білім саналы тәрбие беруге дайын отыр. Ғимаратты аралап көрген облыс әкімі Алтай Көлгінов ризашылық сезімін білдірді. Өңір басшысы жергілікті тұрғындармен жүздесіп, олардың түрлі сауалдарына жауап берді. Аудан әкімінің биылғы атқарылатын жұмыс жоспарымен де танысты. Облыс әкімінің Ақжайық ауданына жасаған жұмыс сапары туралы толығырақ алдағы шығарылымда әңгімелейтін боламыз. Өңір қазынасы 10,19 миллиард теңгеге ұлғайды. Қомақты қаражаттың негізгі бөлігі әлеуметтік салаға және құрылыс жұмыстарына жұмсалатын болады. Бұл туралы облыстық мәслихаттың кезектен тыс 18-ші сессиясында айтылды. Толығырақ тілші материалында. Бюджетке құйылған қосымша қаражат ең алдымен мүмкіндігі шектеулі жандарды әлеуметтік қолдауға, соның ішінде дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етуге және мұғалімдерге үстемақы беруге бағытталмақ. Бұдан бөлек, Шыңғырлау ауданындағы ескі мектепті жаңғырту жұмыстары толықтай аяқталып, қаладағы білім ошақтары жөнделеді. Миллиардтан астам қаржы ауыл шаруашылығын дамытуға және қоршаған ортаны қорғау шараларына жұмсалады. Елді мекендерді көгілдір отынмен қамту да басты назарда. Сондай-ақ тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасындағы мәселелерді шешуге, желілерді қайта қалпына келтіруге 3 миллиард теңге қарастырылған. На строительство жилья. Тұрғын үй құрылысы мен инженерлік коммуникациялық инфрақұрылымдарға 1,19 миллиард теңге жұмсалады. Оның ішінде нұрлы жер бағдарламасы аясында республикалық бюджет есебінен 3 аудан мен Орал қаласында инженерлік инфрақұрылымдарды жоспарлау және дамытуға 0,5 миллиард бөлінді. Биыл республикалық бюджет есебінен Ақжайық ауданындағы 11 елді мекен толық көгілдір отынмен қамтылса, Қасталов және Теректі аймақтарындағы 16 ауылға газ құбыры жеткізіледі. 2,5 миллиард теңгеге 5 аудан мен облыс орталығындағы автожолдар күрделі және орташа жөндеуден өткізілмек. Ал Бөрлі ауданында абаттандыру жұмыстары жүргізілуі тиіс. Дегенмен мәслихат сессиясында құрылыс кестеден кешігіп жатқандығы айтылды. Міне жарты жыл болды. Ақсай қаласында көшелерді көгалдандыру және абаттандыруға қатысты бірде бір тендер ойнатылған жоқ. Біз кәсіпкерлердің көмегімен бұл жұмыстарда шама шарқымызша атқарғандай болдық. Ал мемлекеттік тапсырыстың түрлі себептермен кешігуі салдарынан жұмыста жүрмей, қаржыда игерілмей отыр. Тұрғындармен жүздесуде осы мәселе үнемі көтеріледі. Бұл мәселе енді бақылауға алынады. Сонымен қатар кезектен тыс сессияда жергілікті мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобалары тізбесін бекіту туралы шешімге толықтырулар енгізілді. Еркебұлан Самадияров, Алмас Әдиетов, Нұртай Батырғали, Ақжайық телеарнасы. Қазақтың ақбас сиыры мал шаруашылығы саласы бойынша ұлттық бренд. Өңірде асыл тұқымды ірі қара малын көбейту, шаруаларға қолдау көрсету мақсатында Жаңақала жерінде аймақтық оқу тәжірибелік семинар өткізілді. Оған жергілікті қожалық жетекшілерімен қатар республикалық палатаға мүше көрші облыстардың білікті мамандары қатысты. Қазақтың ақбас сиыры қатаң климаттық жағдайларға аса бейімделген және жоғары ет өнімділігімен ерекшеленетін бірегей тұқым. Ал ауыл шаруашылығын ел экономикасының жаңа драйверіне айналдыруды көздеген біздің мемлекет үшін асыл тұқымды мал өсіру негізгі мақсат. Аймақтық семинарға қатысқан сала мамандары селекциялық жұмыстар, жемшөп мәселесі және ветеринария бойынша өз тәжірибелерімен бөлісті. Мы проводим уже на протяжении жыл сайын оқу тәжірибелік семинарларын әрбір өңірде өткізуге тырысамыз. Мал басын көбейту жұмыстары бойынша шаруалардың біліктілігін арттырып, тәжірибелерін жетілдіргіміз келеді. Бүгінгі семинардың теориялық бөлігінде құнды баяндамалар оқылды. Аймақтық семинарға жергілікті шаруалармен қоса Атырау, Ақтөбе және Қызылорда облыстарынан республикалық палата өкілдері арнайы келді. Жиын барысында заманауи инновациялық технологияларды пайдалану жайы да талқыға салынды. Кейін семинардың практикалық бөлігі Хафиз шаруа қожалығында жалғасты. Осы Жаңғала ауданында бірінші ақбасты әкеліп өсірген мен, оны Сәуит шаруа қожалығынан, Айсұлу шаруа қожалықтарынан әкеліп бастадым. Қазір нәтижесі жаман емес, ақбастың енді қай уақытта да ақбас ол жақсы нәтижесі. Төл алуымыз да қазір бәрі жақсы. Шаруасын дөңгелетіп отырған Бекболат Жағыпаров сала мамандарына асыл тұқымды сиырлармен қатар ветеринарлық және малды қолдан ұрықтандыру бекеттерімен таныстырды. Жаңа қалалық шаруа алдағы уақытта да қожалықтың инфрақұрылымын жетілдіруді жоспарлап отыр. Семинарға қатысушылар сапар соңында ауданда өсірілетін Герефорд, Абердин Ангус, Қырдың қызыл сиыры сынды ірі қара малы, көшім жылқысы және Еділбай қойын көбейту жөнінде пікір алмасты. Еркебұлан Самандияров, Ержан Тойлыбай, Нұртай Батырғали, Ақжайық телеарнасы. Бүгін облыстық ардагерлер кеңесінің кезекті 4-ші пленумы болып өтті. Онда аға буын өкілдері рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұрпақ тәрбиесіне атсалысу мәселесін талқыға салды. Ұсыныстарын ортаға салып алдағы жұмыс бағытын нақтылады.
Рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыруда ардагерлер алғы шептен табылуы тиіс. Бұл пленумға жиналғандардың ортақ пікірі. Расымен де кейбір аудандарда ағабын туған жерді түлетуге бағытталған ізгі істерге ұйытқы болуда. Жастарға бағыт-бағдар беріп, оң бастамаларға үндеп отыр. Осы рухани жаңғырудың бағдарламасы бойынша өздері өзі туған жерге келіп, ауылыменен танысып, ауылдың жасалып отырған жұмыстарымен танысып, әлде де жасалатын жұмыстарын қалай екенін белгілеп, соған өздерінің үлесін қосу мәселесіне үлкен бағыт берді. Баға буын оларға бағыт-бағдар беріп отырды. Қариясы бардың қазынасы бар. Аға буын ұзақ жылдар бойы жинаған тәжірибесін ұрпақ тәрбиесінде пайдалануы керек дейді облыс әкімінің орынбасары Ғабидолла Оспанқұлов. Өйткені жастарға төнген қауіп-қатер көп. Әсіресе теріс діни ағымның жетегінде кеткендермен күресте ақсақалдардың ақылы артық етпейді. Ұлттық қауіпсіздік комитеті террористік актіге дайындалып жүрген жастарды, қоғам мүшелерін құрықтады. Қаруларын дайындап, жоспарларын құрып, қай жерде жарылыс жасаймыз деп жүрген азаматтар, солар қоғамда жүр. Міне, соны алдын алу үшін біз барлығымыз кірісейік, ағайын. Мына былтырдан бері біз осы дәстүрлі емес діни ағымдармен жұмыстанып жатырмыз. Жалпы мына ханафи мазхабына өткізу туралы жұмыстар жүргізіп жатыр. Енді жылдың басында 1500-ге жуықтай сондай азаматтарымыз болса, қазір біз оны 200-ге дейін төмендетіп, сол 1300-де қалып отыр. Осы орайда елге сыйлы сөзі өтінді ардагерлер. Діни ақпараттық топтардың құрамына енгенін жөн. Олар ұлттық дәстүрге негізделген діни қағидаларды түсіндіріп, жаза басқандарды тура жолға салуға үлес қоспақ. Ардагерлер, біздер ақылшы болып, ақылшы ретінде әрине жұмыс жасауымыз керек олармен. Сол жөнінде байланысымыз мықты, жасап та жатырмыз. Бірлесіп көтерген жүк жеңіл дейді, сондықтан бірлесіп жасаған дұрыс. Өңірімізде 80 мыңнан астам зейнеткер бар. Оларға мемлекет тарапынан көрсетіліп отырған қолдау жан жақты. Түрлі әлеуметтік көмектер көрсетіліп, коммуналдық шығындарын өтеу мәселесі де қарастырылған. Ал бүгінде адамдардың қызметіне мұқтаж 3 мыңнан астам жалғызбасты қария мен бірінші және екінші топтағы мүгедектер арнаулы әлеуметтік қызметпен қамтылып отыр. Рауандиали, Ербол Мингалиев, Елдар Аюпов, Ақжайық арнасы. Астананың жаһандық жаңғырудағы үлесі. Осындай атаумен 2-10 жылдықты еңсерген Елорданың мерейтойына орай Ғарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармонияда халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өткізілді. Шараға еліміздің және Ресей Федерациясының ғалымдары, сондай халық қалаулылары, қоғамдық ұйымдардың көшбасшылары мен жоғары оқу орындарының оқытушылары қатысты. Арайлы Астанамыз келбетімен көз тартатын көрікті қалағаны емес, еліміздің бойтұмарына баланатын заманауи әрі қауіпсіз шаһар. Төрткүл дүниенің түкпірінен ағылған іскер топ өкілдерін азуын айға білген алыптарды қысылмай қарсылай алатын құтты мекен. Бүгінде саясат, дін, мәдениет, спорт өзге де бағыттағы айтулы іс-шараларды абыроймен атқарып келе жатқан Еуразия жүрегіндегі жас қалаға әлемдік деңгейдегі инвесторлардың да назары ауып отыр. Шарада осы туралы ой толғамдар ортаға салынды. Сондай-ақ антиядролық қозғалыстың негізін қалаушы Қазақстанның бейбітшілік жолындағы батыл бастамалары баяндалды. Астана қаласында бірнеше үлкен жиындар өтіп жатыр. Соның ішінде дін өкілдерінің мысалы жиыны әлемдік, сонымен қатар жаңағы өзіңіз білетін экспо өтті, басқа да үлкен жаңағы шаралар Қазақстанның өзінде алғашқы әлемде болып ядролық жарылыстарды тоқтату жөнінде бастама бастап, қазіргі уақытта сол көш басында келе жатыр. Осындай бастамалардың арқасының бәрі ол жаңа елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың еңбегі деп білемін. Бостандыққа дипломмен 173 түзету мекемесіндегі кәсіби колледж алғашқы түлектерін түлетті. Қыркүйекте 30 адам қабылданса, 6 адамның бостандыққа шығуына байланысты 24 жазасын өтеуші оқуын тәмамдады. Диплом тапсыру рәсіміне барып қайтқан тілші тарқатады. Бүгін Есенбек үшін ерекше күн. Өйткені ол көптен бері көкейінде жүрген оқуын тәмамдап, дипломға қол жеткізді. Жаңа мамандық, жаңа мүмкіндік деп біледі. Кесілген жазасының 2 жылын өтеген жан. Сұрашық мамандық өзіме керек болғасын оқыдым. Бұрын сол оқиын деп, сол місеп оқи алмай қалғасын. Ошақта осындай жаңа мекемеде ашылып несегесін. Өзім нетіммен оқыдым да. Үйреніп алған. Сұрашық деген ең керек мамандық қой. РУ 173 түзету мекемесіндегі кәсіби курстар өткен жылы 42-те ашылған болатын. 10 айда 24 адам екі тілде білім алып, газ дәнекерлеуші және ағаш шебер мамандықтарын меңгеріп шықты. Олар енді мекеменің өндіріс аймағындағы цехтарда еңбек ететін болады. Қазір жұмысқа орналастыру шаралары қолға алынған. Кәсіптік бағдар бойынша жұмыс істейміз.
біз карантине түскеннен бастап, олардың қандай білімдері бар, орта білім бе, тоғыз білім, тоғыз класстық ба, соны біз анықтаймыз. Сосын біздің колледжде тек қана 10 айлық курс болғасын, біз тек қана жалпы орта білімдегі білім барларды ғана қабылдаймыз. Сентябрь басында кішкене жету мекемесі болғасын, оқиын ба оқымай ма деп қиналған менде, қазір оқып кеткеннен кейін біз бұлақшылар ынталары жақсы, кішкене бағыт бағдар беріп жібергеннен кейін құлшыныстары жақ жаман емес. Жету мекемесінде кәсіби оқуға ынталылар арта түскен, сондықтан биыл білім алушылар санын 45-ке жеткізу көзделіп отыр. Алдағы жылға жоспар бойынша жаңа жоғарыда атап өткен екі мамандық бойынша, яғни тағы да набор болады, яғни жаңағы сол екі мамандық бойынша қазіргі таңда оқуға ниет білдіріп жатқан сотталғандар, яғни бар жаңа арасында кейбіреулер былтыр оқымай үлгермей қалған. Колледжде оқытатын кәсіп санын арттыру да жоспарда. Осыған орай қазір аспаз және электромонтаждаушы мамандықтары бойынша лицензия алу жұмыстары жүруде. Равондиали Ербол Меңдіғалиев, Эльдар Аюпов, Ақжайық арнасы. Республикалық жоғары техникалық колледжі өз түлектеріне салтанатты түрде диплом табыстады. Биылғы жылы аталған оқу орнын 84 студент тәмамдады. Айтулы шараға білім ордасының оқытушылары мен бітіруші түлектердің ата-аналары, туыстары қатысты. Республикалық жоғары техникалық колледж жаңаша технология, білікті мамандар, заманауи материалдық техникалық базаға құрылған жаңа үлгідегі оқу орындарының бірі. Аталмыш оқу орны 10 жылдан бері сұранысқа сай маман иелерін дайындап келеді. Техникалық мамандықтардан IT саласы бойынша, енді қазіргі заманға сай, банағы талапқа сай мамандар бірнеше жыл қатарынан банағы түлектеріміз бітіріп, өзін осы өңірдегі облыстағы жақсы-жақсы орындарда көрсетіп, еңбектерін көрсетіп жатыр. Салтанатты кеште түлектердің ата-аналары оқу орнының ұжымына алғыс айта отырып, барлық түлекті үлкен өмірге жолдама алып, маман атанар қуаныштарымен құттықтады. Қызым Сәлімбекзада. Осы жоғары технологиялық колледждің түлегі қызыл дипломға бітіріп жатыр. Бірге оқу орнында білім алған түлектер енді маман иесі екенін дәлелдейтін құжаттарын қолдарына алып, үлкен өмір жолына қадам басты. Республикалық жоғары техникалық колледжін үздік аяқтаған Дарын Ибраимов болашағына жол ашқан оқу ордасына алғысын жолдады. Білім берген ұстаздардың барлығына да өте үлкен рахмет айтамын. Атап айтатын болсам, мені осы туратын болып жаңағы бүкіл жарысқа да дайындаған республикалық жаңағы дроид техникадан жарысқа қатыстым. Соның барлығына дайындалған жүлделі орынға қол жеткізуіме үлкен себепші болған Бекнар Асқарұлына да өте үлкен рахмет айтамын. Қазіргі уақытта республикалық жоғары техникалық колледжі мектеп бітірген жас талапкерлерді оқуға қабылдауда. Ақжайық өңірі дарынымен дараланған сөз зергерлеріне кенде емес. Солардың бірі және бірегейі ақын Сағат Әбдіғалиев. Аққан жұлдыздай жалт етіп өте шыққан қаламгерге тайпақтың төрінде ескерткіш мүсіні орнатылып, ақындар мүшайрасы өткізілді. Толығырақ тілші әңгімесінде. Көзі тірісінде қазақтың ұлы ақын атанған Қадыр Мырзалы Сағат Әбдіғалиевті әдебиетке өнерімен де білімімен де барынша дайын келген тұлға деп баға берген. Туған елі тайпақтың Мұқағалиы деп атап кеткен ақынның өмірден өткен соң ғана әр жылдары көзайым келешек, жүрегіне жүгі түсті жаһанның және жанымның жалғыз бұлбұл атты жинақтары жарық көрді. Сағат ақын өте құдіретті ақын. Ол теңдесі жоқ ақын деуге болады. Мынау біз Мұқағали Мұқатаевты қазақтың жұлдызды ақыны деп ұлықтап келе жатырмыз. Сол жұлдыздардың біреуі сол кісіден, сол Мұқағайлар мен терезесі тең түсетін үлкен талант осы Сағат Әбдіғалиев. Ақынның туғанына 70 жыл толуына арналған шаралар Ақжайық ауданы Тайпақ ауылында қорытындыланып, сыйқылы өнер дүлдүлінің ескерткіш мүсіні орнатылды. Жергілікті кәсіпкерлердің демеушілігімен жасалған ескерткіштің авторы оралдық белгілі мүсінші Дмитрий Баймұқашев. Осы шараны ұйымдастырған кісілерге де, келген қонақтарға да, ауыл тұрғындарына да, бәріне де көптен көп рахмет енді. Ақын туған топырақта республикалық жыр мүшәйрасы ұйымдастырылып, 28 ақын қатысқан өлең бәйгісінде солардың 8-і жүлдеге ілікті. Ақжайық аспанын жырға бөлеген ақынның шарасына арнайы Астанадан келген Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің профессоры ақын Жанат Әскербекқызы Сағатты ерекше туған тұлға деп өз бағасын берді. Деген тайпақ көлемінде емес, бүкіл Қазақстан көлемінде ақын тойы өтеді және жырлар насихатталады, зерттеудің санына алынады деп сенемін. Өйткені ақынның жырларында жалпы біздің
поэзиядағы үлкен тамаша поэтикалық дәстүрдің үздік үлгілері бар. Бұл болашақ ұрпақ үшін, біздің болашақ әдебиетіміз үшін өте керек нәрсе деп білемін. Мүшәйрә қорытындысында жаңа қалалық жастарын Мәрлен Ғилымқан бас жүлдеге лайық деп танылды. Бірінші орын Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, белгілі қаламгер Амангелді Шақынға бұйырды. Атырау облыс Индер ауданынан Аслай Ниязбаева екінші, маңғыстаулық Жұмагүл Мұрсалова үшінші орынға ие болды. Қалған қатысушылар да түрлі аталымдар бойынша марапатталды. Лұқпан Илеу, Владимир Липпатов, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы. Құрметті көрермен, егер ел жұртпен бөлісуге лайық деп тапқан дүниелеріңіз, оқыс оқиға һәм қызықты жағдайларыңыз болса, WhatsApp-тағы телефон нөміріміз 837-264-15 екенін әдеттегідей естеріңізге саламыз. Осы және өзге де ақпараттарды арнамыздың oraltv.kz сайтынан және экранда көрсетілген әлеуметтік желі парақшаларынан көре аласыздар. Жұма күнгі жаңалықтар легі осылай түйінделді, алда ауа райы мәліметі. Дүйсенбіге дейін дін аман болайық, өңіріміздің бастарнасымен бірге болыңыздар.